Апат айтып келмейді. Қостанай облысында аяқ астынан су тасып, бір ауыл су астында қалды. Абырой болғанда мал жан аман. Қазір Суриков елді мекенінің 60-қа жуық тұрғыны қауіпсіз жерге көшірілді. Төтенше жағдайға байланысты жедел штаб құрылып, мамандар тілсіз жаумен тынымсыз күрес жүргізіп жатыр. Телеги топан басады деген ой Суриков ауылының тұрғындарының үш ұйықтаса түсіне көрмейтін. Қарттардың айтуынша мұндай алапат тасқын 1941 жылы болған екен. Енді аяқ астынан су көтерілгенде абдырақ қалған олар қайтерін білмеген. Ғабит Ыбышев азынаулақ малын көрші ауылдағы таныстарына жөнелтіпті. Өзі отбасымен мектепті паналап жүр. Жылдап жинаған дүниеміз бір күнде кетті. Өзімізді білмей қалдық. Қашан басқан бір-екі күннің ішінде су мас қараж. Үйде қалды, машинада қалды, гаражың ішінде бәрі қалды менде. Семьям осында екінші этажда тұрамыз. Баламда институтта оқиды Қостанайда, оны шақырып алдым. 35 үйлі ауылда қазір 20 баспана су астында қалды. Тұрғындар дүние мүлкін тастай қашыпты. Дүкенге басқа да қажеттіліктеріне қайықпен қатынап жүр. Құтқару жұмыстарына 5 арнайы техника, 6 қайық, 30-ға тарта адам жұмылдырылған. Қазіргі таңда 58 адам мынада қауіпсіз жерге шығарылды. Және де қарамал, 150 қарамал, және де 90-нан астам шошқа малын шығарып, соған және тамақтарын беріп, сондай жұмыстар жүргізіп отырмыз. Елді мекендегі мектеп ғимаратын үй күйсіз қалған 21 адам паналап отыр. Ал қалғандары туыс туғандарын сағалаған. Жергілікті билік оларды үш мезгіл ыстық тамақпен қамтамасыз етуде. Тасқыннан келген шығынның көлемі әзір белгісіз. Комиссия жұмыс істеп жатыр. Осы келтірілген шығындардың бәрін есептеп жатыр. Солар комиссия сосын шешім шығарады. Қандай шешім шығаратын енді комиссияның шешімін сіздер білесіздер. Шығындар өтелетіндерін көтерілінеді. Көмектесетіндер жаңағы көмектесіп жаңағы бәрін жағдай жасауға бәріне түгел жасап жатырмыз. Елді мекенді ораған су 10 миллион текше метр көлемінде дейді мамандар. Ауыл ойпаңда орналасқандықтан оны жырып, ағызып жіберудің мүмкіндігі жоқ. Ауылға апат әкелген қызыл су, алқаптардағы ерген қардың салдары. Бүгін Тобыл өңірінде ауа температурасы 15 градустан жоғары, бірақ дала әлі белуардан келетін қардан арылып біткен жоқ. Абылай Мауданов, Ермек Мұхамедияров, Қостанай облысы, 24 кезет.